Қайырлы күн. Бүгін сіздермен ноқаттан осындай чипсы жасайтын боламыз. Біз бісміллә деп бастаймыз. 500 грамм ноқатты жақсылап жуып шайып бір ыдысқа саламыз. Ішіне мұздай су құйып, бетін жауып, бір түнге қалдырамыз. Түні бойы осылайынан ісініп әдемі болып шығады. Ноқатты бір ыдысқа салып, ішіне шай қасық тұз, паприка, сушеный чеснок пен қара бұрышты салып, жақсылап араластырамыз. Ноқатты пергаменттің үстіне төсеп, 200 градус қызып тұрған духовканың ішіне 20-30 минутқа жібереміз. Біздің ноқат дайын болды. Саусақпен басып, езіп, тексеріп көріңіз. Егер әлі жұмсақ болатын болса, тағы да 10 минутқа жіберуге болады. Біздің ноқаттың дәмі ащы емес, қытырлақ дәмді болып шықты. 500 грамм ноқаттан осындай 2 тарелке шығады. Сіздер осы рецептпен дайындап көрсеңіздер, қалай шыққанын комментарияға жаза кетіңіздер. Астарыңыз дәмді болсын.